Akşam bolsa bol da, kez gelgen talapkerde magistratura men doktorantura tegin sürüp beremiz dep. Bir bölümde karjalgan degen күдүккөлүккөн топ өкүлдөрү кинасиздиктерин айтып актала баштады. 3 адамдан куралган топтагы бир адам Алматыдагы жогорку окуу орундарынын биринде устаз. Бирок биз жай гана дел алмыз, окууга түшүргүчтөр Астанада отур деп. Бул топта кимдердин бар экенин де айтып калды. Магистратура мен докторантурада окуусу келген 62 адамдан жалпы сомасы 178 000 доллар акча алган күдүктү өзүмдө алданып калдым деп актала баштады. Жаңа жобо боюнча окууга түшүрөмүз деп ондаган жаста алдаган 3 адамга катысты Алматы полицейлери тергөө ишин баштаган. Күдүктөлгөндөрдүн бири Жанарбек Берстинов барлык акчаны министрликте истеймин деген таанысы Дарига Серикбаевага жиберип отурдум дейди. Банк берген түбүртөктөрдү көрсөткөн ал жыл башында сыбайласынын үстүнөн Астана калалык ички иштер башкармасына шагым түшүргөнүн айтат. Дариганың айтып турганы өзінің бірге жұмыс істейтін бір әйелдің апайым деп айтып отырады. Содан бір бастық кісісі бар, негізгі ақшаны алған сол деп айтады. Одан кейін негізгі өзінің қорғаушысы, негізгі осы істің бәрін басқарып отырған заңдар доктор Нағашағым деп айтты, жоғарғы сот істейді деді. Ол мен негізгі қорғаушым сол деді. Сол кісінің айтқанымен жұмыс істеймін деп айтты. Ишке катысы болуу мүмкүн Дариганың оған қорған болам деген жоғарғы соттағы ағасының кім екені жұмбақ. Ал үміткерлерді оқуға түсуге үндеп, олардан ақша жинап өзге адамға өткізіп отырған оқытушы өз әрекетінен еш қымсынбайды. Заңсыз екенін білдіңіз бе деген сауалымызға да қалыпты жағдайдай жауап берді. Еліміздің барлық оқу орындарына түсіріп 130 бен 180 мың теңгелік шәкіртақы уәде бергендерге полицейлер алаяқтық жасады деп айып тағуда. Аталган кылмыштык иш боюнча 3 адам жоопко тартылууда. Жанарбек Берстенов, Ибраим Закиров жана Дарига Серикбаева. 2013 менен 2015 жылдар аралыгында адамдардан окууга түшүрөмүз деп 2000 менен 5000 доллар аралыгында акча алган. Оңой олжага кинелгиси келген үмүткөрлөрдү шакыртакы көлөмү кызыктырганга окшойт. Акча берди деген 67 адамдын тизимин алган тергөөчүлөр 60га жуук зардап чегүүчүнү издеп элек. Делдалдык кызмет канаткарын деген Берстенов өзүн бар жабырленүүчү ретинде көрсөтүүдө. Ал Берстенов көрсөтүп, тергөө үстүндө ат аталып, жогорку сот менен Билим жана Гылым министрлигинде сенимди тирегим бар деген Дарига эсимди азаматтын кашан жоопко тартылатыны белгисиз. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро 31-арна, Алматы.